Ерлан Жүніс, менің атым Тәуелсіздік. Алып қорғанның құлағанын көрдім, небәрі 6 жасымда. Алып тұлғалар жылағанын көрдім, бастарын сүйеп ғасырға. Алып таулардың шайқалғанын көрдім, 6 жасымда соны ұқтым. Алып сөздерді айталғанын көрдім, ат төбеліндей халықтың. Алып кітаптар торыққанын көрдім, сол сәтте одан безінгем. Алып ойлардың қорыққанын көрдім, ең бір нәзік сезімнен. Алып сағаттар тоқтағанын көрдім, өлшенді уақыт жаңадан. Алып жүректер ақталарын көрдім, 6 жасар баладан. Алып құрлықтар теңселгенін көрдім, темір бұғаулар тозғасын. Алып заңдардың кемсеңдеуін көрдім, империяның көз жасын. Алып мұхиттар толқығанын көрдім, бір тамшы суға байланып. Алып тәждердің балқығанын көрдім, ел таңбаларға айналып. Алып мүсіндер қирағанын көрдім, сұлаған жаудай жебеден. Алып саналар жиналарын көрдім, тұрғызу үшін жаңа әлем. Құрыштардың да шірігенін көрдім, сен болса болат та секіл. Темір шымылдық түрлерін көрдім, сахнаға шықты жас өмір. 6 жасымда жылаған жоқпын, сұраған жоқпын анамнан. Сол күні жаңа әнұран айтып оралған. Сол түні неге ұйықтамай маған бір аңыз айтып шыққанын, ол жайлы күннен жаралған. Түсінбесем де тыңдаймын. Онсыз да оны жесірлік салған, жасытқан еді мың қайғы. Көзінің жасы сөйлеген түнді ұқпасам да. Аңыз ұнаған, жаралған күннен ол жайлы, дегенде шығар, бодандық жайлы білмесін. Сен түсін, дәуір сонау бір қанды жол кешір. Тарихтан дәріс оқитын менің анашым орта мектепте ұлына бірақ айтпапты кісен, құлдық пен түрме бүргесін. Ерлікті айтқан, үйретпеді ол ездікті, ұстатқан қалам, ұстатпады ол кездікті. Құлыным сенің, тарихың басқа деген тек, ол бәлкім сенен сөз күтті. Ал бүгін енді тарихтан өзім білемін, жолдарды сезем, жонарқанмен мың жылдықтар өткен ұлы елім. Ұлылық жайлы ойлайды басқа жап-жақсы, ұлы қорғандардың күйреуін көрген жүрегім. 6 жасында ақырын көрген алыптың тәуелсіздік ше, ол менің тегім, ұлдарыма оны дарыттым. Тәуелсіздік мен, ол менің асқақ аңызым, болмысы ол ұлдың өзінен туған жарық күн.